Елордада жас ағаштар қурап жатыр. Экологтар дабыл қағып, талдарақты құтқарып қалу керек дейді. Ағаштың қурай бастағанын қала тұрғындары да байқаған. Жасыл желектің ерте сарғаюының себебі неде? Гүлзия Нақыпқызы анықтап көрді. Жасыл желек жанға сая, бірақ елорданың жасылы жаз ортасында сая болмай сарғайып барады. Экология жанашыры мұны ағаштың дұрыс отырғызылмауынан деп отыр. Мердігер компаниялар көшетегу технологиясын сақтамаған жағдайда ағаш ұзаққа бармай қурап қалады. Алдымен оларды үнемі күтіп, уақытылы суарып және дәрумендермен толықтырып отыру керек. Топырақтың құрамына ерекше назар аудару керек дейді маман. У нас очень много подрядчиков. Бізде мердігерлер өте көп болғандықтан тиісті жұмысты өз дәрежесінде атқармайды. Сол үшін қылмыстық жауапкершілікке дейін тарту керек деп ойлаймын. Бұл жағынан өте үлкен қоғамдық бақылау қажет. Себебі ағашты отырғызып қана қоймай, күтіп баптау керек. Ал мердігерлер бұл жағынан осалдық танытатыны жасырын емес. Қазір көкті құтқарып қалмасақ, кейін кеш болады. Жасыл елге айналамыз деп отырғызылған ағаштардың қазіргі сыйқы осы. Жаз ортасында бұл талдарға күзгелген секілді. Қала тұрғыны Дамир Ахметшин елорда ішіндегі жасыл желекке жан ашитынын айтады. Аллея жасап қарқыламыз деп бір жыл бұрын осы жерге 100-ден астам жас көшеттер отырғызылған. Күтім болмағандықтан қазір олардың 10 шақтысы ғана қалған. В этом году я ни разу не видел, чтобы поливали. Биыл осы алқаптағы ағаштардың суарылғанын көрген емеспін. Сарғайып өліп жатыр. Көшенің арғы жағындағы басқа мердігер компанияға тиесілі талдар күтіп бапталып жатады. Ал мына жағдайды өздеріңіз көріп отырсыздар. Бұл жауапты мекемелердің жұмысының салғырттығынан деп білем. Елордада шамамен 1 200 000-ға жуық ағаш бар. Олардың жасыл желекке айналуын әкімдік қадағалап отырғанын айтады. Ал жұмысына салғырт қараған мердігер компаниялармен соттасып жатыр. 20-шы жылдың күзінде шарттың міндеттемелерін орындамауына байланысты мердігер ұйыммен шарт бұзылған болатын. Осы мердігер ұйыммен қылқан жапырақты ағаштар отырғызған болатын 20-шы жылдың күзінде. Ағымдағы жылға осы ағаштардың құлдырауы 15-20% құрады. Осыған байланысты басқармамен ағаштарды кесу жұмыстары орындалды. Бұның өзінде басқармамен мердігер ұйымға осы отырған ағаштар үшін төлем жүргізілген жоқ. Қала үшін жасыл желекке айналдыру басты мақсаттың бір екенін білеміз. Тек ағаш отырғыздық деп санын көрсетпей, сапаға да мән берген абзал. Гүлзия Нақыпқызы, Жандос Сұлтанғазы, хабар 24.